Бахчисарай районының дағы төпелерінде ғызлі орманвар арасында бақла денілген Куба шәрі тұрмақта. Айны о, милли хазиненің невбеттеки қараманы. Кадими шерчик озинын ачайып адынен меракландыра. Яне үшін бұл гузел манзаралы ерде ерлешкен шерчикке бақла дегенлер. Мераклы, амма бақла мында осмей, вешу осымлікні бұл ерлерде іч бір заман асырамаған вар. Белкімде Кубаның ойуқлары бақлаға ошаған вары үчін бөлі ат берілмесіне себеп оғандыр. Да бір версия бойынша шерчикнің ады Кырым татар бақлақ, верус бақлашка, яни сувы чүн елға алынған бір савуттан келе. Ақиқатен, қаяларда чок ойылған бір сув савутвары раст келе. Ама керчектен шу савутвар сувы чүн дегілде боғдай чүн айрылған. История бақлы, она достаточно интересна. Потому что это самый северный из так называемых пещерных городов. Да? То есть это тот же памятник, который входит в одну группу с Мангупом, Шфуткале, с Тепе-Керменом, с Каламитой, с Сюрейнской крепостью. Да? Но кто не знает, пещерные города – это памятники горного юго-западного Крыма. Они разные – их крепости, города, монастыри, сельские поселения, но их объединяет одна особенность – наличие на этих памятниках вырубленных в скале помещений или искусственных пещер. Вот это объединяет их пещерные города. Так вот, Бакла – это крепость, да, это крепость, укрепленное поселение. Собственно, его история, история этого поселения начинается, скорее всего, в начале V века нашей эры. Отварнен өртілген ұрыташ парчалары, қале диварлар векулелерінің қалымтылары. Олар өз бақытлары шерні құрчалаған деп сайылмақта. Шернің өзіу әкі қатта құрылған. Біріншісі шерні құрчаламақ үшін қызмет әтерек мұдафа иншаатларындан ібарет олған. Екіншісінде мескен ханелері ерлешкен. Бақла бойле тюгерек ташлы чүкірлары лесепілген. Оларының сайысы 200-ге яқын еті. Ама о вақытлары адамлар бойле ташлы чүкірларының асыл япқаны зиманеви әлімлер үшін бүкінге қадар ақықы сырдыр. Меселе шында ки, бұл балабан ташлы чүкірларда, яда пифысларда, бұғдай сақлаған вар. Оларының ішіне, бір тоннаға яқын боғдай сыған екен. Бұл эпосыны көз өгіне алып, бойле хуляса чықармақ мүмкін. Бақлада пекчок отмек сақланған. Әрбір қобалы шер өзінің өзгінлігінен таныла. Мысалы оларақ төпекермен айван асырақчылар, качикальон бақчылар, бақла есе боғдай сақлаған ерлерінен белледір. Туда Кырым тарихының чешітлігі, везенгінлігінің дабыр тимсалыдыр.